Еліміздің елордасы ең суық астаналар тізімінде көш бастап тұр. Десе де, ғалымдардың айтуынша, әр 10 жыл сайын ауа температурасы 0,4 градусқа жылыну байқалады екен. Сол сияқты желдің соғу жылдамдығы да азайған. Сондай-ақ елорда ең ерекше архитектурасымен көзге түсетін жас астаналар қатарында. Бас қаланың көз тоймас жауқарына айналған Астана опера, мемлекеттік опера және балет театрының ғимараты. Бұл Орта Азиядағы ең үлкен театр, аумағы 64 мың шаршы метр. Бұл кеңістікке Астана арена алаңының 9-ы сыйып жалпы үлкен залына 1250 көрермен, ал партерне 450 көрермен сияды. Елордадағы пирамида, дәлірек айтсақ, бейбітшілік және келісім сарайы. Британдық сәулетші Норман Фостердің жетекшілігімен салынған бұл ғимараттың бой көтеруіне 2000-нан астам түрлі ұлт өкілдері атсалысқан. Архитекторлар күрт континенталды климатты ескеріп, оның негізін өзгермелі тіректерден құрастырған. Яғни қыста пирамида 6 сантиметрге кішірейеді, сондай-ақ ешқандай пішінін бұзбайды. Ал жедел сатылар тігінен емес қиғашынан көтеріліп түседі. Норман Фостердің басшылығымен салынған ең ерекше ғимараттардың бірі Хан Шатыр ойын сауық кешені. Бұл әлемдегі ең ірі шатыр, биіктігі 150 метр, іргетасының ұзындығы 20 метр, күн сәулесін өткізетін мөлдір шыны мен полимерлі жабынмен бекітілген арқаннан тұрғызылған. Бұл химиялық құрам кешен ішіндегі микроклиматты сақтауға өзінің үлесін қосады. Соның арқасында Хан Шатыр бүгінгі таңда әлемдегі ең үздік 10 экоғимараттың қатарына жатады. Биік-биік ғимараттар бірден көзге түседі, ал министрліктер үйі елордадағы ең ұзын ғимарат. Оның ұзындығы жалпы 1,5 шақырым. Әу баста тұрғын үй кешені болады деп жоспарланған нысан бүгінгі таңда мемлекеттік қызметкерлердің нағыз ошағына айналған. Дәл осы жерде еліміздің 27 министрлігі мен ведомстволары орналасқан. Көптің көзін тартар ерекше кешендердің бірі экспо алаңы. Дәл ортада тұрған Нұралием павильоны әлемдегі ең ірі сфера тәріздес шыны ғимараттар қатарына жатады. Көрме барысында дәл осы жерге әлемнің 178 елінен 4 миллионнан астам турист келген. Бұл бүкіл әлем елдерінің 90% деген сөз. Сондай-ақ мына ғимараттарды тұрғызуға 56 мың тонна метал қажет болған екен. Дәл осындай көлемдегі металмен Дубайдағы Бурдж-Халифаның екеуін салуға болады. Тағы бір қызық дерек, көрме барысында осы жерде 88 жұп бір-біріне сезімін білдіріп, жүзік тағып, отбасылық өмірге алғашқы қадамды жасаған. Орта Азиядағы ең биік көп функционалды кешен, көпшілігіміз Абу-Даби Плаза атауымен білеміз. Бұл ғимарат бүгінгі таңда Қазақстан деп аталады, биіктігі 311 метр, ал ғимараттың өзі 75 қабаттан тұрады, жалпы аумағы 550 мың шаршы метрді құрайды. Бүгінгі таңда қала көркіне көрік қосып келе жатқан ерекше ғимараттардың қатарында. Елордамыз көркейе берсін, мереке құтты болсын.